Жайық өзенімен келіп жатқан мол судың ауыл шаруашылығына пайдасы ұшан теңіз дейді мамандар. Қазір Батыс Қазақстан облысындағы көшім суландыру жүйесіне секундына 130 текше метр су құйылып жатыр. Киров бітік су қоймалары транзиттік режимге көшкен. Одан кейінгі дөңгелек пен Пятимар су қоймаларынан шыққан су көлтабандарға жайылып, құрғап қалған көлдерді толтыруда. Әріптесім Ерденбек Жылқайдарлы толығырақ әңгімелейді. Оралдан 45 шақырым жердегі көшім каналына су жайықтан шығады. Әуелі Киров, одан кейін бітік, дөңгелек, Пятимар су қоймаларына жетеді. Биыл бұл көлдер 80%-ға толып тұр. Жолшыбай жан-жаққа тарамдалған каналдар Ақжайық, Қазталов, Жаңғал аудандарындағы көлтабандарды толтырады. Сонда шаруалар мал азығынан тапшылық көрмейді. Осыған шейін де бізден су болмай, даже мал ішетін су болмай, сондай қиындықтар туындап еді. Осы 2 жылдан бері жақсы. Биыл енді жақсы біздер шөп аламыз деген ойдамыз. Мысалы мен әртүрлі жерім бар, мысалы көлдікте әртүрлі жерім бар, ну, жақсы берген 50 гектардан біздер 1000 рулонға шейін алып жаттық. Жаңғал ауданында 48 мың гектар көлтабан болса, соның биыл 35 мыңнан су шығару жоспарланған. Өткен жылы 22 мың гектар жерге су шығыпты. Әр гектардан 14 центнерден шөп шабылған. Ауданда 90 мың ырғара, 30 мың жылқы, 150 мың қой ешкі бар. Жайықпен келген мол су өңірдің экожүйесіне де оң әсер етпек. 5-6 жыл бұрын көлдердің көбі кеуіп қалған еді. Үш суландыру жүйесі арқылы су алынып жатыр. Бұл Қарөзен, Сарөзен және Көшім өзендер арқылы. Аудан көлемінде 18 көлдеріміз бар. Көшім өзен жүйесі бойынша Сорғөл, Жалтыргөл, Елсоры көлдеріне де су өткен жылдан бастап түсіп жатыр. Тиісті деңгейде суды тиімді пайдалану мақсатында қазсушар мекемесімен бірге жұмыстар ұйымдастырылып жатыр. Ауданда 426 шақырым канал болса, соның 251 шақырымы аудан теңгерімінде. Оларды уақытылы тазалап, күтіп ұстау мақсатында барлық арналарды қазсушар кәсіпорнына беру керек дейді мамандар. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Ербол Меңдіғалиев, Эльдар Аюпов, 24 кезет.